Хабарымыз жалғастырамыз. Парақорлық бүгінгі күннің дертін айналды. Осы уақыт ішінде жемқорлықпен күрес өз нәтижесін бермегендей көрінеді. Бұл ретте Павлодардағы жоғары оқу орындарының бірінде зерттеу орталығы ашылды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Облыстық жемқорлыққа қарсы күрес департаменті мен шаһардағы университеттердің бірі ағымдағы оқу жылына шаралар жоспарына қол қойды. Басты мақсат жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру, антикоррупциялық жоспарларды жасау. Мұндағы университет қызметкерлері сарапшылар ретінде тартылады. Қазақстан Республикасы 2022-2026 жылдарға арналған саяси концепциясына сәйкес еліміз жаңа кезеңге бет бұрмақ. Халықтың арасында парақорлыққа қарсы пікір қалыптастыру маңызды болып тұр. И приоритету превентивных мер. Білім саласындағы жемқорлық пен парақорлықты жою маңызды жұмыстардың бірі, ал жоғары білім берудегі басты мақсат академиялық ашықтық пен білікті мамандарды шығару. Целевым индикатором этой работы должны стать. Бұл жұмыстың мақсатты индикаторлары жоғары академиялық шынайылық, оқытушылар мен студенттердің қызығушылығы, өңірдегі жемқорлық деңгейін төмендету, осы шараларға тұрғындарды белсенді араластыру. Граждан готовы внести личный вклад. Департамент пен жоғары оқу орнының арасындағы жұмыс барысында студенттер арасында парақорлыққа қарсы идеяны бекітуге баса назар аудармақ. Самал Қалиқызы, Раиса Маргунова, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.